Әйгілі Махатма Гандидің болашағыңның өзгеруін қаласаң, сол өзгерісті тап қазір жаса деген қанатты сөзі бар екен. Рас, өзгерісті қажетсінбейтін жерде ақыл азат, қоғам тозат, мәдениет мәйексіз, ауыздан әрі шыққан сөз дәйексіз болады. Бүгін біз билік пен қоғам арасындағы өзара сенімге негізделген жаңа қоғамдық келісімді қалыптастыру, сондай-ақ мемлекеттік басқарудың мазмұны мен архитектурасын түбегейлі жаңарту міндетін талқылап отырмыз. Соңғы жылдары қабылданған шешімдер осы мақсатқа жүйелі түрде қызмет етіп келеді. Атап айтқанда, бұрын қолданылған президент квоталар мен тағайындаулардан бас тарту арқылы өкілді биліктің дербестігін күшейтуге, саяси жүйені нақты демократияландыруға бағытталдық. Тепе-теңдік бар жерде тұрақтылық бар деген саяси қағидатқа сүйенсек, жүзеге асырылған реформалар билік тармақтары арасындағы теңгерімді нығайтып, институционалдық дамудың жаңа кезеңін қалыптастырады. Осы логиканың заңды жалғасы ретінде құрылтайдың өкілеттіктерін кеңейту мәселесі күн тәртібіне шықты. Құрылтайға Конституциялық сотта жоғары аудиторлық палатаны және орталық сайлау комиссиясын қалыптастыруға қатысу құқығын беру бұл институттардың тәуелсіздігін арттырып қана қоймай, олардың халық арасындағы жауапкершілігін күшейтеді. Дәл осы тұста халық кеңесі институтының маңызы айқын көрінеді. Халық кеңесі жай ғана консультативтік алаң емес, мемлекет пен қоғам арасындағы жаңа әлеуметтік келісімнің институционалдық көрінісі. Демек, ішкі саясатқа қатысты қағидаттарды жүзеге асыратын қуатты институттардың бірі халық кеңесі. Осы тұрғыдан келсек, халық кеңесі идеологиялық ұстанымды, стратегиялық сабақтастықты заңның талабына сәйкестендіретін де орган. Мәдени, рухани, шығармашылық ұғымдардың ауқымы өте кең, тіпті шексіз. Ал оны заң тілінде жатқызу уақыт пен кеңістіктің тұрғысынан алғанда оңай шаруа емес. Ал халық кеңесі қоғамда қордаланған түйткілдерді кәсіби тұрғыдан түп тамырына дейін терең саралап, талдап, таразылап, нақты заңнамалық ұсынысқа айналдыра алатын айрықша орган болады деген үміт басым. Яғни нақты саяси және құқықтық механизм тетіктеріне ие болады деген сөз. 2022 жылы жалпы ұлттық референдум өңірлердегі ашық диалог алаңдары мен азаматтардың қоғамдық саяси белсенділігі бір нәрсені айқын көрсетті. Қоғам саяси субъект ретінде кемелденді. Халық кеңесі осы қоғамдық сұранысқа берілген жауап формализмнен арылған саяси салмағы бар диалог мінбері. Барлық этностардың мүддесін қамтитын халық кеңесіне конституциялық негіз беру стратегиялық тұрғыдан аса маңызды. Ұсынылып отырған өзгерістер болашақ дағдарыстардың алдын алуға, мемлекеттік басқарудың жаңа архитектурасын қалыптастыруға бағытталған іргелі қадамдар. Ұлы данышпан бабамыз Майқы би көш бастаған кісінің қасында ақылды жандар болса, қара жерден кеме жүргізеді деген екен. Осынау тағдыр шешті құжаттың талқылауына ақыл парасатыңызбен, интеллектуалдық қуатыңызбен, асқан жауапкершілікпен қызмет етіп жатқан әр қайсыңыз билік пен қоғам арасын дәнекерлеуші, ел халықтың сенімін арқалап жүрген тұлғасыздар. Дана халқымыз ақылмен басталған іс баянды болады дейді. Осы тұрғыдан алғанда, елдің ертеңі ұлттың болашағы үшін жасаған әрбір қадам, әр ұсыныстарыңыз эмоцияға емес, ақыл мен жауапкершілікке негізделген тарихи шешім деп өз басым есептеймін.